Сәлеметсіздер ме? Құрметті көрермендер, біліп жүрегім жазып, осы видеоға лайк басу сұраймын. Иә? Мәскеу, иә, баруға стоит па, не стоит па? Иә, кешіріңіздер, видеоның атын сөйтіп қойсам, мен мүмкін пландап отқан боларсыздар. Мен Ресейге деген жоқпын, жалпы Мәскеу, Мәскеудің облысында, мен облысында жасап отырмын. Бақтыға, иә. Көрейінше деген сияқты, қызық деген сияқты, иә. Өмірде ешқашан ойламаппын, барамын деп. Бірақ қызық тағдыр, иә, баруға шештім. Иә, көп жерлерде енді сразу айтайын, ужин бермейді. Қазір өзім ашуланып кетірмін, мен ақшаның бәрі ужинға кетеді, иә. Алғашқы 3-4 күндер сақ болыңыздар, иә. Ақшаңызды қызығып тез құртпамаңыздар, иә. Құртпағаннан кейін сіз қиыншылыққа тап боласыз, иә. Тамақ болмай қалу деген сияқты. Яғни көп компанияларда ужин бермейді. Кейбір компанияларда ужин береді, иә. Соны басын ашып алған дұрыс. Сосын жасағанға байланысты ма, или окладқа сөйтіп соныңда басын ашып алыңыздар, иә. Мысалы, мен 500 мың табамын деп келдім, ол насамын дел 500 емес, ол насамын дел мен жасағанға байланысты, иә. Соныңда басын ашып алған жақсы, иә. Мен жалпы барлық жұмыстарды айтып отқан жоқпын. Мен Wildberries, Яндекс Маркет, Озон және шоколад дейме, сон бірдемелі кете береді, яғни жүрі, яғни почтаға байланысты, упаковкаға байланысты, сондай жұмыстарды айтып отырмын, иә. Иә, жалпы өздеріңіз білесіздер, барасыздар ма, бармайсыздар ма, бірақ енді менің жеке пікірім не стоит просто, иә. Қазақстанда 150 мың аз табарсыздар, бірақ отбасының қасында тып-тыныш, рахат. Сіз просто мұнда келесіз, қиын, иә. Климат жақсы енді, бізге ұқсас климаты, иә. Бірақ табиғи жер күшті, мә, маған ұнады Москва, әп-әдемі қала, ол жағын енді әңгімем жоқ, ол жағын қала, біз қаланы көруге келген жоқпыз ғой енді. Иә, қала әдемі ма, қандай қала деген видео емес, соңынан жұмыс, иә. Жұмысқа баруға стоит па, не стоит па, өздеріңіз білесіздер, иә. Бірақ мен ұсынысым просто өз отаныңызда қалып жұмыс жасай берген дұрыс, иә. Просто 150 мыңға аз аларсыздар, иә. Ол миллион, 2 миллион деп жасай береді, мүмкін, иә. Кейбір компаниялар рас болар, сіздің жасағаныңызға айттым ғой. Бірақ сіз денсаулығыңызды қалдырып қоясыздар просто. Ол демалып жасау керек қой жұмыста. Сіз демалмай жасасаңыз, ол бір жерден шығады, ол белге әсер етеді, аяққа әсер етеді, организмге әсер етеді деген сияқты ғой. Организмді ойлап қойған дұрыс қой жалпы, иә. Так, тағы не айтамын, иә, сосын, иә, адамдармен танысасыз, енді кімге плюс, кімге минус деген сияқты неше түрлі адамдар, әр елдің адамдарымен танысасыз. Қазақстан емес, Беларусия, мен өмірімде бірінші рет қырғыздарды көрдім, өмірімде бірінші рет беларустарды көрдім, иә, өмірімде, иә. Қазақстанда енді бір қыз қырғызды көрдім 2023-те, бірақ ол Ақтөбеде туылған, ол саналмайтын болар, енді Қазақстан азаматы, уже кәдімгі тап-таза сөйлейді. Сондықтан өмірімде бірінші рет қырғыздарды көрдім, беларустар, бір жұмыста мен қырғызбен жұмыс жасап отырмын, және беларуспен, иә, үшеуміз бір жұмыс жасап отырық, иә, үшеуміз, иә. Көрдіңіз бе, әртүрлі ұлттар, иә. Иә, екінші минус, енді местныйлар бір агрессивный болады, ол рас, иә, шынында. Ашулы, маған охраналар да ашуланды, неше түрлі ашуланды бар, енді бәрі ондай емес, сразу айтып кетейін, бірақ адамдар агрессивный, сондықтан өз елінде жұмыс жасағанға не жетсін деп жатқанмын ғой. Иә, жаза береді ол зарплатта маған. Мен хорошо, что уже мен қазір бір 16 күнден аса жұмыс жасап отырмын, содан кейін басылғаным, мә, мен бірінші күні жұмыс жасасам қалай видео шығарған, онда сіздер ойбай шошып кетесіздер, иә. Сондықтан өздеріңіз білесіздер деймін, бірақ менің ұсынысым осы, иә. Басын ашып алған дұрыс, иә. Не зарплата қалай болады, жасағанға байланысты ма, иә. Ужин береміз, завтрақ ужиндар бермейді, иә, өзіңіз шығындаласыз, иә. Неше түрлі документтерге де қол қойып жүгіресіздер ертемен, әй, ненен жаса деген ма, бірдеме дейді, анау мынау дейді. Ол сосын сіздің бірінші ай билетке жұмыс жасайсыз, дайын болдым, мен сізге кәдімгі ценный информация беріп отырмын, мә, мен қызығып отырмын. Өзім неге мынандай видеоны таратыңыздар, иә. Бірінші ай сіз билетке жұмыс жасайсыз, дұрыс қой енді. Бірақ көп компаниялар, сіз бана 3 ай жұмыс жасасаңыздар, билеттің полный стоимын қайтарып береді, иә. 3 ай деген ол оңай емес, опять же, елді көрмеу, отбасыны көрмеу деген сияқты. Кейбір комнаттар отбасыға арналмаған, көп компаниялар, иә. Бір комнатта жата алмайсыздар, сондықтан соңында қаперіңізге салып қойын, онда басын ашып алыңыздар, иә. Мұнда мен болды кәдімгі, бірге жатамыз деп келді, иә. Бірсе бір комнатада боламыз деп келді, бірақ не болды, тоже кетіп қалды, иә. Уақыт жоғалтқан, иә, неше түрлі қол қойды, уақыт қой енді, бәрі оңай емес, бірақ местныйлар, иә, оған да
общем сондай басын ашып алыңыздар. Иә, бағалары біздікімен қымбаттау енді сәл пәл. 40 қызық өздерінен көп заттар шығарады енді. Мәскеу болғаннан кейін Мәскеу ғой енді. 20 миллион халықтың ішінде ешкім сені нетпейді деп басына сипамайды. Бұл өте қатал. Алматы қатал қала дейміз ғой енді. Бұл страшно ғой енді 20 миллион деген. Енді қаласына тоқталмай ақ қояйық. Мен облыс көп жұмыстардың көбісі қаланың өзінде емес, облыстарында біліп жүргенге жазылып, барынша ценді информация айтты, бағалы ақпарат айттым деген ойдамын. Физический жұмыс сразу айтып қояйын. Физический сізді офиске басыңыздан сипамайды. Сіз кәдімгі 12 сағат жұмыс жасайсыз ба? 12 сағат тыпырлап жұмыс жасайсыз. Всегда движениеде жұмыс жасайсыз. Баяу жұмыс жасау деген жоқ, мында да оны ұмытасыздар.